Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың ретімен танысып болыңыздар. Осыдан бір апта бұрын қазақ сыныбы жабылады деген Қарағанды облысындағы балабақшалардың қазақ тілді топтары неге жойылуда? 5 жыл бойы ірі қаралары ұшты күйлі жоқ болған Бұқар Жырау ауданының жұрты кімдігін әлей. Бір отбасының өзінен 20 бас малы қолды болған ауданның тәртіп сақшылары тәртіпті қашан қолғалар? Қарағанды облысында техникалық қызметтерге білікті мамандар жетіспей. Шахтинск қаласында балабақшасындағы 3 бірдей қазақ топтары жойылмақ, өйткені мектепке дейінгі мекемеде мемлекеттік тілді мамандар тапшы екен. Енді бүлдіршіндер қаланың екінші басындағы балабақшаға ауыстырылмақ, бірақ ата-аналар бұған үзілді-кесілді қарсы. Шахтинск қаласындағы Ботагөз балабақшасына перзенттерін тәрбиелеуге тапсырған ата-аналар бір айдан бері тиісті органдарға шағымданып жүр. Олар мектепке дейінгі бұл мекеменің жабылатынын жақында ғана естіпті. Қалалық білім бөліміндегілер 75 бөбекті өзге балабақшаларға ауыстырамыз деп отыр, бірақ онысы қаланың ең шетінде екен. Неге қазақ елінде тұрып, қазақ мектеппен қазақ садик іздеуіміз керек? Соны айтамын. Өзің алдында садикпен мектеп тұрып, біз неге басқаша қарай қамалауымыз керек? Нұрағамыздың өзі қазақша сөйлесін деп жатқан заманда қазақ группасын жауып, ол миға сиқырсыз нәрсе. Байқарсаңыз, балапан бағдарламасымен ашылған балабақша қазақ топтарына бүлдіршіндерді 2014 жылдан бастап қабылдауды тоқтатыпты. Ата-аналар мектепке дейінгі мекеменің директоры Ботагөз балабақшасын тек орыс тілді етуге ниетті дейді. Балабақша басшылығы тәрбиешілерді жұмысқа қабылдамайтыны да осыдан сөздерінше. Ниеті жоқ. Әйтпесе көп жұмыссыз отырған жастар көп қой, міне үйлерінде отырғандар бір. Білімдері бар, дипломдары сандықтың түбінде жатыр. Бір емес, 3 бірдей қазақ тобын жауып бүлдіршіндерді тек орыс тілде оқытуға шешім шығарды деген директор талабымызға сай тәрбиеші табылмай отыр дейді. Сөзінше 9 жылдан бері саусақпен санарлықтай маманмен жұмыс істеп, заңнан да аттауға мәжбүр болдық дейді. Молодежь не идет работать в детский сад. Осы уақытқа дейін балаларға қазақ тілінде тиісті білім бере алмай отырмыз. Мамандар келмейді, келсе тәжірибесі аз мамандар келеді. Оның үстіне қалада мемлекеттік тілде жаңа балабақша ашылды. Ал білім бөліміндегілер қазақ топтары жақын 5 жылдықта жабылмайды дейді. Бірақ Ботагөз балабақшасын толыққанды орыстандыруды әлден қолға алғанын жасырмайды. Решение принято. Бірінші қыркүйектен бастап жаңа балабақшаға автобус қатынайтын болады. Қазір аялдамалар орнатылуда. Ол балабақшада барлық жағдай қарастырылған. Шахтинск қаласында бар жоғы 8 балабақша бар, оның 2-ю ғана қазақ тілді. Ал тұрғындар балаларына өз тілін бесіктен үйренгенін қалайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Бұқар Жырау ауданында 5 жылдан бері жылқы ұрланып жатыр. Бір отбасының өзінен 20 бас мал ұшты-күйлі жоқ болған. Екі ауыл жұртшылығы ұрлықтың осы күнге дейін тоқталмай жатқанын айтып наразылық білдірді. Олар барымташылықпен айналысқан айыпталушыны жазалағанын қалайды. Бірақ құзырлы органдағылар қандай да бір қарекет жасауға асықпайтын сыңайлы. Біздің уақытымызда біреудің тауығы жоғалса уақытында ашатынбызды. Неге? Біздің заңымыз солқылдақ па, или біздің бастықтарымыз солқылдақ па? Неге дейсіз ғой? Өйткені 3 сағатқа ұрыны қамау деген не нәрсе? Бұрынғы мен қазіргі полиция қызметкерлерінің жұмысын салыстырған жұртшылық осылай әділдіктің жоқтығын айтып ашынып отыр. Бұқар Жырау ауданына қарасты Кирни ауылында 5 жылдан бері 50-ден аса жылқы жоғалған. Қолды болған әрі қараның жайын айтып шағым түсірген тұрғындарды полиция қызметкерлері керісінше айыпталушы ретінде 3 сағат қамауға алыпты. 15 ноябрьде жоғалған 9 бас. Заявление жазуға барғанымда мынау Бұқар Жырау ауданының бас тергеушісі Бақшиев Айдос өзімді қамауға алды 3 сағатқа. Тергеп өзімден, өзің ұрладың, өзің саттың деп 3 сағат мені қамауға алды. Енді мына заявление жазсақ, неге заявление жазасыңдар, заявлениелеріңді алыңдар деп тіркегісі келмейді соны. Жауапты ұйыммен тергеушілерден үміт үзген тұрғындар жоғалған жылқыларын өз күштерімен іздеп әлек. Сәкен Зармантаевтың сәуір айында қолды болған тұлпарын көрші ауылдың үйінен тауып алған. Дәл осындай таңбаны арнайы азотпен салған ол бірден таныпты. Алайда ұрылар жылқының екі құлағының ұшын кесіп үлгеріпті.
Күдіктін алдарына келіп берген халық полиция қызметкерлері қылмысқа қатысты ешқандай әрекет жасамады деп зар илеуде. Тіледі бітілді, бастық та бәрді. Неге? Олар жемтіктес. Жемтіктес болмаса, бір итаяқтан бірге жаламаса, бұндай болмас еді. Әділдіктің ашылу үшін тамырлас жатыр. Жаңағы бізде айтып атыр ғой, жең үстінен жалғасқан коррупция дейді ғой орысшасы. Сондықтан осы немере, осылай ауылдан ең етектен басталып төрге дейін шығып атыр осы ауру. Бұл не? Бұл жемқорлықтың көкөсемей оның жайғана емес қой. Тергеушіні бірақ рет көргенін айтқан тұрғындар жылқыларының табылатынына күмәнмен қарайды. Тергеушіні бірақ рет көрдік. Бірақ рет көрдік, оның өзі біздің үйден сыртқа шыққан жоқ. Өзімізден сұрады, кімді күдіктенесіне, кімді мен күдіктенем. Олардың жұмысы емес па? Олар жұмыс істеу керек, олар табу керек. Мен бар халықтың атынан сөйлеп тұрмын. Сондықтан бүгін біз оларды таппасақ, бүгін біз оларды ұстамасақ, ертең басқа малымыздан айырыламыз. Адал малымыз, біз фермер емес, біз жай қарапайым жұмыскерміз. Бір 5-6 мал ұстап отырған, соның өзінен ауладан ұрланып отыр ғой. Ал ішкі істер органдарының қызметкерлері тергеу амалдарының жүріп жатқанын айтып әлек. Одан басқа мардымды жауап қатпаған тәртіп сақшысы күдіктілер жазаланады дейді. Қазіргі осы көрсеткен фактор бойынша бізде қылмыстық іс қозғалды. Енді күдікті адамдар бар. Қазір тергеу шараларын жүргізіп жатырмыз. Сол тергеу шараларын жүргізумен заңды шешім қабылдаймыз деп ойлаймыз. Облыстық ішкі істер департаментіне де шағым түсірген тұрғындар енді жоғалған жылқылары табылып, 5 жылға созылған тергеу амалдарының соңғы нүктесіне жетер күн туатынына сенімді. Тіпті болмаған жағдайда одан жоғарғы билік өкілдеріне арыз жазудан тайынбаймыз деп отыр. Аймасақ Атай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаздың басталуына санаулы ғана күндер қалды. Осыған байланысты төтенше жағдайлар қызметкерлері шомылу маусымына дайындықта бүгіннен бастап отыр. Олар тұрғындарға судағы қауіпсіздік шараларын сақтауды ескертеді. Шараның мақсаты шомылу маусымында қауіпсіздік туралы ақпаратты бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тұрғындардың назарына жеткізу болып табылды. Қарағанды облысының төтенше жағдай департамент бастығының орынбасары Мұрат Қатпанов және төтенше жағдай департаментінің суда құтқару қызметінің бастығы Марат Аглюков сөз сөйледі. Облыс бойынша ең көп су өлімі 2010 жылы 79 адамды құраған болатын, ал былтырғы жылы 25 адам суға батып қаза тапқан еді. Сол себепті осындай жағдайларды ағымдағы жылы болдырмақ үшін құтқарушылар мен іздестіру топтары күшейтілуде. Біз өз тарапымыздан қазіргі кезде суда құтқару станцияның бүкіл жеке құрамы, авариялық құтқару техникасы, құралдары дайындықта. Үнемі суда құтқару станциясын және 4 маневрлі іздестіру топтарын жеке құрамы тәулік бойы тұрғындарға көмек көрсету үшін әзірлік үстінде. Сондай ақ Федоровка, Самарқанд, Шерубай Нұра, Балқаш және Айнакөл жағалауларында орналасқан 4 маневрлі іздестіру топтары кезекшілік атқаруда. Оқиға орнына бірден шығатында осы топтар дейді. Жалпы Қарағанды облысы бойынша суда құтқару қызметінде 97 құтқарушы және 50-ге жуық сүңгуір бар екен. Там, в этих зонах видимости, мы пытаемся сохранить жизнь людей. Там и есть техника готовая. У нас отрабатываются всякие поставленные задачи. Выход по тревоге за 30 секунд мы должны прыгнуть в лодку. Облысымызда құтқарушылар мен іздестіру топтарының жеке құрамымен толық қамтуға мүмкіндіктер болмағандықтан шараға барлық студенттер мен жастарды атсалысуға шақыруда. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері биылғы жылы суға бату өлімдерін азаятынына үміттеніп, жас құтқарушыларды құшақ жая қарсы аламыз дейді. Ажар Молдашева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жыл сайын әлем бойынша темекіге қарсы күн өткізілу атап өтілуде. Темекінің адам ағзасына деген зияндылығын насихаттайтын күн 31 мамырға белгіленген. Аталған шараға байланысты бүгін облыстық өмір салтын сақ қалыптастыру орталық қызметкерлері темекінің зияндылығы жайлы отырыс жиын өткізді.
Кездесудің мақсаты темекінің адам денсаулығына қаншалықты зиян екендігін насихаттау. Оның ішінде жастар арасында кең етек таралатын індеттер дәл осы никотиннің салдарынан шығып жатқанын айтпаса да мәлім. Дегенмен осы қауіпті біле тұра шылымнан арыла алмай жүрген жас кәрілеріміз жетерлік. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастамасымен және облыстық наркологиялық диспансермен бірлесе отырып, біз осы облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен бірге үлкен жұмыстар жүргізіледі. Осы жұмыстардың барысында біз халыққа негізгі беретін мақсат міндет ретінде бұл темекі шегушілікке қарсы күрес және оның одан болатын зардаптарды төмендету болып табылады. 1 мамырдан 31 мамырға дейін өтіп жатқан айлық «Саламатты Қазақстан» атты мемлекеттік бағдарлама аясында жасалынып отыр. Әлем бойынша темекіден 6 миллион адам өмірден қош айтысады екен. Бұл жоғары статистикаға қарамастан жасөспірім мен жүкті аналар арасында шылым шегу тоқтамай отыр. Бұл өкінішті жайттың алдын алуға барын салған облыстық денсаулық сақтау қызметкерлері арнайы мектептерде ашып қойған көрінеді. Біздің азаматтарымыздың ішінде темекі шегушілік, оның ішінде жасөспірімдер, әйел адамдар, сонымен қатар жүкті әйелдердің арасында темекі шегушілік өте жиі кездесіп жатады. Енді осыған байланысты қазір әрбір мекемелерде, сонымен қоса емханаларда осы темекі шегушілікке қарсы мектептер ашылған, солар бойынша бағдар алуға болады. Темекі өнімдерінің құрбаны 30-55 жас аралығындағы адамдарға айналған. Сондықтан ең басты мақсаттың бірі жастар мен кәмелет жасына толмағандардың арасындағы шылым шегуді тоқтату. Аймас Ағатай, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Ұлы жеңіс күні 9 мамырда ғана аталып өтпей жыл бойы өтілу жоспарда. Осы мерейлі күннің құрметіне жеңісті жақындатқан әндер атты ретро-фестиваль өтті. Нөмірі 77-ші мектеп балабақшаның қызметкерлері көгілдір тоғандар ықшамауданында тұратын Ұлы Отан соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне ұмытылмас шара ұйымдастырды. Ретро-фестивальде мектеп мұғалімдері мен оқушыларының Қалибайжанов атындағы концерт бірлестігінің әншісі Мұсайын Сержанның орындауында рухқа толы жалынды жеңіс жырлары шырқалды. Дариға Солғыз, Нүркен Даңғала, Қос Жұлдыз, Кестелі Орамал, Жас Қазақ, Әлия, Сине Платочек секілді әндері ардагерлер мен қонақтардың тарихи оқиға жөніндегі естеліктерін жаңғырды. Қаламыздағы жоғарғы оқу орындары ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізуге дайын. Облыс әкімі аталмыш науқанды ұйымдастырумен өткізуге жауапты білім ошағының бірі Қарағанды мемлекеттік университетінде болып қайтты. Бақылау өтетін аудиториялар мен сақтық шараларымен танысқан Нұрмұхамбет Әбдібеков дайындық жұмыстарына көңілі толатындығын жеткізді. Евгений Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде 3-5 маусым аралығында 856 мектеп бітіруші ұлттық бірыңғай тест тапсырады. Олардың 405-і қазақ тілін таңдаса, қалғандары орысша тестілеуден өтеді. Бүгінде аталмыш білім ордасы жылдағы науқанды өткізуге соңғы дайындықтарын пысықтауда. Тестілеу өтетін аудиторияларда бейне камералар орнатылып, ата-аналар өз балаларының бақылау барысындағы іс-әрекеттерін толық қадағалай алады. Облыс әкіміне оқу орнының басшылығы ұлттық бірыңғай тестілеудің өтілуі және оған дайындықтары жайында ауызша есеп берді. Біздің университетімізде ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізуге 5 үлкен аудиторияларымыз дайын тұр. Оның ішінде түлектерге барлық жағдайлар жасалған. Осы ұлттық бірыңғай тестілеудің талаптары бойынша оның ішінде 2 бейне камера орнатылған.
Маусым айында басталатын ұлттық бірыңғай тестілеу биыл 12-ші мәрте өткелі тұр. Еліміз бойынша 1,5 миллионға жуық оқушы өз білімдерін сынаққа салады деп күтілуде. Облысымыз бойынша 5242 мектеп түлегі ОБТ тапсыратын болады. Бұл 11 жылдықта аяқтаған жалпы оқушы санының 70% құрайды. Айта кетерлігі, биыл ұлттық бірыңғай тестілеу барысындағы бақылау шаралары күшейе түскен. Әрбір аудиторияларда бейнебақылау камералары орнатылып, ұялы байланыс желісі бұғатталатын болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында техникалық қызметтерге білікті мамандар жетіспейді. Бұл ақпарат шаһарымызда өткен бос жұмыс орындарының жәрмеңкесінде белгілі болды. Кеншілер аймағының кәсіпкерлері облыс тұрғындарына жаңа табыс көзін ұсынды. Наталья Кунова бұл жұмыс орындарын жәрмеңкесіне жарымен бірге келіпті. Дегенмен Натальяның мамандандырылған білімі жоқ көрінеді. Ал жолдасы болса, жақында ғана жазасын өтеп бостандыққа шыққан екен. Жас отбасының балалары болғандықтан тұрақты табыс көзін іздеп келіпті мұнда. Қазір жұмыс таба алмай жүргендер көп. Осы сынды шаралар жұмыссыздарға көп септігін тигізеді. Бұл аяққа тұрып отбасын асырау үшін табыс көзін іздеп табуға көмектеседі. Жәрмеңкеде 2000-ға жуық жұмыс орнына үміткерлер іріктелді. Сұранысы жоғары мамандықтардың қатарында инженерлер, дәрігерлер, экономистер мен заңгерлер, автокран машинистері бар. Бұл күні балалар үйлерінің түлектері мүгедектер мен бас бостандығынан айыру жазасын өтеп шыққандар өздеріне жұмыс іздеді. Бұл жәрмеңке жұмыс іздеген барлық тұрғындарға арналған. Бүгінде жұмыспен қамту орталығында 1120 адам кезекте тұр. Жыл басында олардың саны 3000-ға жуық болатын. Осы аралықта біз 1800 адамды жұмысқа орналастырдық. Ұйымдастырушылар жастарға мамандық таңдауға жауапкершілікпен қарауға кеңес береді. Осы тектес жәрмеңкелер елімізде қандай мамандықтардың жетіспейтіндігін анық көрсетеді. Бүгінде жұмыспен қамту орталығында тұрғындарды қайта машықтандыру курстары ашылуда. Жұмыссыздарға слесарь, жүргізуші және құрылысшы секілді жаңа мамандықтарды меңгеріп шығуға мүмкіндік бар. Аталмыш оқулар тегін және де бітіріп шыққан түлектер жұмыс орнымен қамтамасыз етіледі. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық мәслихатының тұрақты комиссия отырысында облыс бюджетінің бөлінісі және кәсіпкерлік саласындағы мәселелер талқыланды. 2014 жылы мемлекет қаржысы бағдарлама аясында жұмсалып, отандық өндірісті дамытуда тиісті жұмыстар атқарылды. Алайда үкімет қазынасын май шелпектей көрген басқармалар да бар. Аймағымызда 8768 сауда орны бар. Бүгінде отандық тауар өндірушілерге арналған үздік супермаркеттер рейтинг бойынша бағалануда. Онда қойылатын талаптар тауарларда Қазақстанда жасалған деген логотип болуға жет. Сонымен қатар сапаға да мән беріледі. Шағын қалалар дамыту аясында 10 жобаға 1 миллиардтан астам теңге бөлінді. Өңірдегі 19 колледжге арнайы қызметтік мамандар даярлануда. Сондай-ақ мемлекеттік тапсырыспен 1400 мамандық 4000-нан астам жас оқытылуда. Ал аймағымыздың бюджетінің кірісі 170 миллиардтан, шығыны 171 миллиардтан асқан. Өткен жылы қазынаға түскен қаржы жоспар бойынша 99%-дан жоғары деңгейде орындалды. Сырттан келген кіріс 14 миллиардтан артық теңгені құраған. Облыс қаржысы 12 миллиард 804 миллион теңге республикалық трансферттік бюджеттен түссе, қалған аймақтың ішкі айналымынан келген кіріс. Жалпы облыс бюджеті 179 миллиард 494 миллион 811 мың теңгені құрайды. Қарағанды облыстық қаржылық бақылау инспекциясының мәліметінше 2014 жылы 133 мекеме тексеріліп, 79 миллиардқа жуық теңгенің дұрыс игерілмегені анықталған. 13 миллиардтай теңге заңсыз жұмсалған, нәтижесінде 1 миллиард теңгенің артық қаражат қазынаға қайтарылды. Заң бұзушылыққа орын берген тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, кәсіпкерлік, құрылыс, денсаулық басқармалары және басқа да мекемелер бар. Ал тұтынушылар құқығын қорғау басқармасына былтыр 239, биылғы жылы 200 арыз шағым түскен. Біздің басқарма сараптама жүргізгенде 2014 жылы 178, осы жылғы 4 айда 98 шағым көтерме сауда бойынша түсті. Көптеген шағым көтерме сауда бойынша болғанмен жасанды тауарлар мен сапасы бағасына да ескертулер жетерлік. Мәслихат депутаттары сала басшыларының есебін тыңдап, кейбір басқармалардың бағдарламасына өзгерістер енгізуді ұсынды. Айтылған ұсыныстар сессия барысында толықтырылмақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қылмыстық атқару жүйесі департаменті Қостанай академиясы талапкерлерін жинау жөнінде кәсіптік бағдар беріп отыр. Мектепті енді тәмамдаған түлектер назарына жоғарғы оқу академиясы бірнеше мамандықтар бойынша құжаттар тапсыруға болатыны жайлы мәлім етті. Талабы жоғарғы оқу орнына орта кәсіби және жоғарғы заң емес кәсіби білімдері бар. 16 жасқа толмаған әскери қызметке денсаулығы жарамды жастарды қабылдайды. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Қостанай академиясына қабылдау конкурстық негізінде жүзеге асырылатын болады. Іріктеу сатысы кешенді тестілеудің және ОБТ-ның қорытындысы бойынша, сонымен қатар медициналық дене шынықтыру көрсеткіштері салдарынан арнайы бал жинаған талапкерлер түсе алады. Алайда құжат тапсыру барысында мемлекеттік сертификат бойынша 50 ұпайдан төмен болмауы тиіс. Ал академия келесі мамандықтарды ұсынады. Академияда келесі мамандық бойынша оқытады. Құқық қорғау қызметі, әлеуметтік жұмыс және педагогика және психология. Оқу мемлекеттік бюджет есебінен жүзеге асырылады. Түлектерге полиция лейтенанты арнайы атағы беріледі және бакалавр академиялық дәрежесі беріледі. Тыңдаушылар оқу кезеңінде жатын орындармен, азық-түлікпен және нысанды киіммен қамтамасыз етіледі. Атап айту керек, аталған жоғарғы оқу орнына түскен студенттерге үлгерім деңгейіне байланыссыз ай сайын 17 000 теңге көлемінде стипендия тағайындалады. Сондай-ақ академияны бітірген соң түлектер жұмыс орындарымен қамтамасыз етіледі. Конкурстық іріктеу медициналық, дене және психофизиологиялық көрсеткіштері бойынша және ұлттық бірыңғай тестілеудің және кешенді тестілеудің қорытындылары бойынша жиналған ұпайларына сәйкес қабылданады. Құжаттар тек 15 мамырға дейін Қарағанды қаласы Паспелов көшесі 17 мекенжай бойынша қабылданады. Толығырақ мәліметті 30-01-60 нөмірі бойынша білуге болады. Аймасағатай Исламбек Усман, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қырғады телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі күннің жаңалықтар рет осындай болды. Дегерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті өтсін.